Міне інім, сен сұраған адрес осы. Аға, мына домдардың қайсы екенін білмейсіз бе? Мен қаяқтан білейін. Звондап сұрап көрсейші. Менде телефон жоқ, қиын болмаса телефоныңызды бере тұрасыз ба? Жоқ. Менде бірлік жоқ інім телефонында. Ауылдан келетіндерің бар екен, звондап біліп келмейсіңдер ме? Онсыз азғантай ақша беріп отыр. Бар ақшам сол болып тұр ғой, аға. Егер тағы бір рет көріп қалсам, беремін ғой ақшаңызды. Тағы бір рет көріп қой. Ауыл емес қой саған бұл, бір көрген адам екінші рет көретін. Осы жерде әжем тұрады, сол кісіден қалған ақшаңызды алып берейін. Бірақ алдымен қай жерде тұратынын тауып алуым керек. Сен осы қандай оймен келгесің, не баратын мекен жайың білмейсің. Ауылдан келген кезде хабарласып біліп келмейсіңдер ма? Осы байқайым, ауылдан шықпаған, қала көрмеген бала сияқтысың ғой, Сен әкешен қалай жіберіп отыр өзі? Тем более жалғыз өзіңді. Опа, түші бар, көш. Бүгін ештеміз двордағы балаларды ойнамайтын сияқты ғой. Айтпа, бүгінгі күніміз қызықсыз өтетін сияқты. Мектепте де, үйде де, тіпті дворда да дым қызық жоқ. Тоқсыз-тоқты ана балаң қара, что-то таныс емес, Біздің дворда бұндай бала жоқ екен анық. Жоқ болды, маған үй қалып жатсыңдар ма? Енді мұнда сенен басқа адам бар ма? Қарасаңшы кішкене. Біздің дворда қайдан жүрсің? Сендердің сатып алған жерлерің ба? Мына бізге прикол ұстап тұрмадысың? Сондай сияқты, бері келші, сазайың танты. Сендердікі тыныштық па? Тыныштық қой ағай, бара берсінші. Сен екеуің жүрген жер тыныш болмайтын болды ғой осы. Ой, ағай, не болды сізге? Біз кішкентай бала көріп. Мына екеуі саған тиісті ма? Так, Ерасыл, Арсен, үйлеріңе қайтыңдар. Одан да сабақ оқымайсыңдар ма? Ертең сабақ сұрасам, мыңқ етіп отырасыңдар. Барыңдар қайт. Тіке қайтыңдар үйге. Так, балақай, сен біздің дворға енді келген бала сияқтысың ғой, Көмек керек па? Мына мекен-жайды таба алмай жатырмын. Так, 5-ші подъезд 176. Мынау біздің үйдің үстіндегі Райхан апаның үйі ғой. Жүр, мен саған көмектесейін. Әкел заттарыңды. Түф болсын, Нұрсұлтан ағайдың жүрмейтін жері жоқшы. Ой, айтпа. Мектепте де сол, дворда да сол. Сонымен ана бала кім болды екен, Байқадың ба, өзінше бізге дөйрек сөйлеп қояды ғой. Кім болса да біз жаққа жаңадан көшіп келген біреу ошамасы. Қолымда сумкалар көп қой. Болды ғой, бір күні болмаса, бір күні ұсталады ғой, сонда сазайын береміз. Тек мысық құсап мяулап, әке шешесіне айтып отырмаса болды да. Соны айтам, біреуге бірден өдеуге қорқатын болдық қой. Дереу әке шешесіне мяулап барады. Біз сондай емеспіз ғой. Ой, досым, бізге ешкім тиіспейді ғой. Біреуден таяқ жеп жүргенде айттың ғой. Жалпы айтып жатырмын да. Жақсы, мен онда үйге барайын. Барып бірінші Нұрсұлтан ағайдың сабағын істейінші. Жақсы, онда мен де бар сабақ оқиын. Жақсы, онда ертең келейін. Ой, кім келді екен? Нұрыс, ойбай! Нұрыс не Нұр? Алдияр, сен келдің бе? Ой, жаным сол. Қалай? Мынау үлкен қалады. Қалай келеді деп мен сен қатты уайымдап едім. Қалай болды? Қалай келдің? Бәрі жақсы ма? Жақсы келдім. Көрші Нұрсұлтан ағай алып кеп ұстады. Ойбай! Неге табалдырықтап тұрсың? Кір. Ой, мен сені сондай уайымдап едім. Ой, келе ғой. Мынау сенің бөлмең, Алдияр. Жайғаса ғой, келе ғой. Алдияр, ішің пысқанда кітаптарды оқысаң болады, үйде кітаптар бар. Рахмет, әжем. О, кітаптар марқұм әкең өте жақсы көріп оқитын. Алдияр, сен көңіліңді бұзып тастадым ғой деме, өткенді айтып. Жоқ, шынымды айтсам, мен болған жайттарды қабылдап үйрендім. Мүмкін тағдырдың жазғаны осы болған шығар. Ой, сөзіңнен сол. Алла саған ұзақ өмір берсін. Өмір сені әкең сияқты, анаң сияқты тез есейтіп жіберді ғой. Алдияр, мен саған дәмді тамақ жасап қойдым ғой.
соны ішіп алайық. Одан кейін біз мектепке жаңа заттар сатып аламыз. Мектепке заттар дейсіз бе? Иә. Мен өзімен бірге ауылда қойған заттарымды ала келгенмін. Жаңа мектепке жаңа заттар сатып алу керек қой енді. Ақшаңызды құртпай қойыңыз дегенім ғой. Ой, ақшаны ойлаған жанасыр. Әже, үйге қайтам деп шаршап қалмайсыз ба? Үйде отыра беруіңіз керек еді. Ой, жоға, мынау үлкен қалада сені адасып қалады ма деп қорқамын да. Алдияр, мынау сенің мектебің. Құжаттарың сумкада. Оны Нұрсұлтан Мейірбеков деген ағайыңа бересің. Ол біздің көршіміз. Әрі сенің класс жетекшің. Жақсы болып, танитын адамның сыныбында оқитын боласың. Аға, жарайды. Алдияр, бірінші сабақ енді сәттілікпен өтсін. Бірінші күнің құтты болсын. Енді сабақ бітерде өзім алып кетем, е? Ой, әже, мен кішкентай бала емеспін ғой. Жолдың барлығын жаттап алдым. Өзім қайта беремін, ойындамай отыра беріңіз. Не дейді ол? Қалай келесің, адасып қалмайсың ба? Ой, әже, адасып кетсем де қазір дамыған заман ғой. Тез тауып аламын, ойындамай отыра беріңіз. Сонда да алып кетейін сені. Әже. Жарайды онда. Ну, сол, жаным. Ертең сабаққа барасың ба? Иә, өзім барам. Жұмысын істедің ба? Жоқ. Сен ше? Істедім. Арсен, анан қарашы. Мынау кешегі бала емес пе? Иә. Кеше шамама жаман тиіп еді. Іздегеніміз өзі-ақ топ етіп алдымыздан шықты ғой. Иә, демек біз жаққа көшіп келген екен ғой. Біздің мектепте оқитын шығар, кеттік, сазайын берейік. Тоқтай тұр досым. Әлі уақыт бар, бұлай да бұлай сазайын беріп үлгереміз. Бұл бір жақсы олжа болды, иә? Как раз қолым қышып жүреді. Иә, бірақ тек мектепте емес. Білесің ғой, алдыңғы жолдағыдай ата-анамызды шақырып жүрсе тағы. Иә, білем, ол кез есімнен шықпайды. Кеттік, сабаққа барайық. Бірінші сабақ Нұрсұлтан ағайдың сабағы ғой. Ой, тезірек барайықшы. Ағайдан сөз естігім келіп тұрған жоқ. Саламатсыздар ма балалар? Қалғандарың қайда? Әлде ерте демалысқа шығып кеттіңдер ма? Ертең 90-дық жақындағанда жылайсыңдар ғой? Міне, көріп отқандарыңдай сыныпқа жаңа оқушы келді. Өзің таныстыр. Есімім Алдияр, сендермен тестілік тауысып кетемін деген ойдамын. А біз олай ойламаймыз? Ерасыл, сен осындай қисынсыз әңгімеңді қойшы. Қайта сыныпқа жаңадан оқушы келді. Жәрдемдесіңдер, білмегенін үйретіңдер. Ой, ағай, үшіқа көретеміз ғой. Сабақтың барлығын Ерасыл екеумізден сұрай бер. Иә, осы сыныптың ең бетке ұстары да мен деген балалары екеуміз. Алдияр, мына орынға жайғас. Сендер де отырыңдар. Былай қыламыз. Мен жиналысқа кіріп шығайын 2 минут. Келген соң сабақ сұраймын. Сабақты бірінші сыныбымыздың белсенді оқушылары, озат оқушылары, тәртібі де жақсы екеуіңнен бастаймын. Жақсылап дайындалыңдар. Алдияр, сен де сұра. Сонда үзілісте де сабақ оқисың ба не? Я оқимын, не болып қалды? Әлде үзілісте сабақ оқуға болмайды деген заң бар ма? Қатты сабақ оқып қоясың ғой жаңаға. Сендерге менен не керек өзі? Қане, жерден заттарыңды алып бер. Керек па? Өзің алып ал. Бұл кімнің заттары? Менің. Сенің затың болса, өзің көтеріп ал. Жақсылықпен айтып тұрғанда кінәларыңды деп алып беріңдер қане. Ей, дікендемей сөйле, бізбен ойнама. Келген жеріңе қайта кететін боласың. Түсіндің бе? Әлде ұрт түсіндірейік пе? Себер, естерінде болсын, сен екеуінде барыш, менде де бар. Мынауын кешікті ғой, қайда жоқтап кетті? Кешіксе де, кешікпесе де ұстаймыз ғой, по-любому осы жолмен жүретіні анық. Ой, жарайсың, Алдияр. Мына папкалердің бәрін қалай алып қайтам деп жатырмын. Сен шығып көмектескенің жақсы болды. Рахмет саған. Ол не дегенсіз, керісінше сізге рахмет. Осы жаққа көшіп келгелі бері маған көмектесіп жүрсіз. Жарайсың, оқасы жоқ.
Сен екеуің не істеп отырсыңдар? Жай ағай отырмыз да, отыруға болмай ма? Ал сіз аға неге мынамен жүрсіз? Кесімім алдияр мынау емес. Жігіттер болды. Алдияр молодец. Маған көмектесіп жүр заттасыз. Сен екеуің не үшін отырсыңдар? Үйлеріңе қайтсаңдаршы, әке-шешелерің уайымдайды ғой. Ой, қайтамыз ғой. Немене мынау? Нұрсұлтан ағай, Алдиярдың жеке оққа қар болып алғаннан соң өзі. Бүгін бір қолымның күшін қандырам ба деп ем. Қап бүгінде болмады. Бір күні болмаса да бір күні ұсталады ғой. Міне әже жолда адаспай тауып келдім. Ой, жарайсың. Келе ғой, киімді ауыстырмай отыра қойшы. Мынау саған. Әже бұл не? Шын ашып қара. Рахмет әже, маған қатты ұнады. Тек мен бұл сыйлықты ала алмаймын. Неге? Түсің ұнамады ма не? Оны ауыстыруға болады. Жоқ, бәрі керемет. Қымбат телефон екен көрініп тұр. Түсі де әдемі екен. Не болып қалды? Несі ұнамай тұр саған, айтшы. Неге деп айтасың? Тек мен бұл сыйлыққа лайық емеспін. Қой. Ой, неге деп айтасың? Өзімнің келгенім кеше ғана сізден бұндай қымбат сыйлық алсам дұрыс емес болар. Ой, жаным ау. Сен бұлай ешқашанда айтушы болма. Сен білесің ғой, сенен басқа менде ешкімім жоқ. Мен сатып алған заттарға мен лайық, сызбын деп ешқашан айтпа, жарай ма? Айтсаң мен қатты ренжимін. Жарайды ғой, айтпайсың ғой? Жарайды, рахмет сізге әже. Жаным, ұнаса болды. Ұнай ма деп уайымдап едім. Ой. Еке сағат барасың ба? Барам. Сен аман қара. Ұсталдың ба бәлем? Жеттік ау осы күнге. Жұлыққа сендіріміне не керек еді? Ана денеңе не болды? Әже, сіз әлі ұйықтамағансыз ба? Айтсаңшы, ана денеңе не болған? Жай әже құлап қалдым, мен шаршадым, барып демалайыншы. Келіңіз, Райхан апай, отырыңыз. Шай қойып келейін ба? Жоға, қайдағы шай? Мен бір өтінішпен келіп едім. Кештеп мазалағаныма кешіріңіз. O ne degeniz Rayhan апай? Айта беріңіз, қандай өтініш? Мен жана жатып едім, Алдияр келді. Үсті көгеріп кеткен. Мен сұрасам да айтпайды маған. Айтпайтыны анық. Қанша сұрасам да ертең мектепке барасыз ғой, сөйлесіп көріңізші. Анау білмейтін адамдар емес, білетін адамдармен төлескен сияқты. Ана сыныптастарыммен ба, білмеймін әйтеуір. Бірдеңеге келіспей қалды ма сыныптастарыммен, соны уайымдап келіп едім. Түсінікті, Райхан апай, уайымдамаңыз. Мен ертең мектепке барам, Алдиярмен сөйлесем, не болған бәрін анықтап сізге айтып берем. Уайымдамаңыз. Ой, рахмет. Өз оған жақсы қарап жүріңізші, білесіз ғой, тағдыры өте қиын бала. Уайымдаймын да. Райхан апай, енді қолымнан келгенше көмектесіп жүрмін. Білем ғой Алдияр, тұйық бала, ортасымен араласуда қиын болып жатыр. Бірақ уайымдамаңыз. Сыныптастары болып, біз болып, сіз болып әйтеуір Алдиярға барынша көмек көрсетеміз. Несі тұйықтау? Өз әке-шешесінен айырылып, өмірдің сол зардабын ерте көріп жүрген бала. Енді әке-шесінің мен тәрбиешісі болғам жетімдер үйінде. Не анасының, не әкесінің ешқандай туысқандары жоқ. Содан мынау бала олардың тағдырын қайталамасын деп өз қолыма алдыртқам. Алдыртуын алдыртып алдым. Алда қандай не болатын өмірім білмеймін. Мен өліп кетсем не бірдеңе болса, қайтадан сол жетімдер үйіне алып кете ма деп қорқам да. Құдай сақтасын, Райхан апай. Олай айтпаңызшы. Әлі Алдиярды үйлендіресіз, той жасайсыз. Қызықшылықтың бәрі алдыда. Айтқаныңыз келсін. Тым қатты жүрмедік па? Өзіне де сол керек, енді бізбен қалай сөйлесу керегін біліп жүреді. Ертең үйіндегілерге айтып мектепке шығарса не істейміз?
қойшы енді кішкентай бала сияқты жылап бармайтын шығар енді үйіне. Мен анама сөз беріп едім, енді ешкіммен төбелеспей жүремін деп. Мен де сөз беріп едім, сосын осы тоқсан сабағым жақсы оқимын деп. Енді сол берген уәдемізді неге орындамаймыз? Болды, осыдан соң төбелеспей тыныш жүремін. Сен ғой мені үнемі арандап ұрайық дейтін. Негізі жап-жақсы жүріп едім. Немен сонда мені кінәлап тұрсың ба? Енді бағана Алдиярды да тым қатты ұрып жібердім. Мен болды жетер деп неше рет айттым. Тыңдамадың. Жаңың ашса сол Алдиярмен достасып алып. Арсен, тоқташ. Не болды қызықсап ренжіп? Арсен деймін. Сен осында екенсің ғой, мен сені іздеп жүрсем. Неге керек болып қалдың? Не болды досым мені жақтырмай? Әлде кешегі жайт үшін маған әлде ренжіп жүрсің бе? Я, бара-бара Алдиярға жақын болып барасың. Жаның лезде аши қалды. Өткенде ағай бізді бір топқа бөліп еді. Оған да қуана кеттің. Ішің толып қалыпты ғой досым. Ойың айналдырмаш, шынымен айтып отырмын. Олай қате ойлама досым. Мен ата-анама сөз бергенмін. Жақсы болып жүремін. Сабақты да жақсы оқимын деп соған тырысып жүргенмін ғой. Сен де маған солай айттың ғой? Я, мен де солай дегенмін. Осы жол бағаларын тыңдамын. Әкем көріп шу шығарды. Енді біз жақсы оқуға тырысуымыз керек. Сонда да Алдиярға жақын болып барасың. Ой, тағы бастадың ба? Оған жақын болған түгім де жоқ. Не болды қыздар ұқсап қызғана бердің ау мені, әлде тым әдемімін бе? Онда кеттік, жаңағы тақырып бойынша дайындалайық. Иә, ертең айтып ағай таң қалдырайықшы. Алдияр, сіз сыртқа шықпағансың ба? Ағай жоқ, шықпадым. Неге? Оқушы деген үзіліс уақытында сыртқа шығу керек, таза ауа жұту керек, буфетке барып тамақтану керек. Сен болсаң кабинеттен шықпайды екенсің. Әлде жаңа мектепке үйрене салмай жүрсің ба? Айтпақшы, кеше саған тиіскен Арсен мен Ерасыл ма? Мен солардың сол қылығы үшін ата-аналарын жиналысқа шақырсам ба деп отырмын. Иә, солар, бірақ мен оларға шағымдамаймын. Егер маған бұл ата-аналарын шақыртқалы жатсаңыз, олай істемей қойыңызшы. Түсінбедім. Сонда сен олардың ата-аналарын уайымдап тұрсың ба? Иә, олардың ата-аналары күн демей, түн демей жұмыс істейді. Бар жақсылығын сол балаларына беруге асығады. Сөйтіп жүрген ата-аналардың көңіліне қайрау түсірмей қойыңызшы. Алдияр, неге сен кішкентай баласың? Айтып отқан әңгімең үлкен адамның әңгімесі. Мен саған риза болып отырмын. Олар өздерінің ең бақытты адамдар екенін білмейді ғой. Ата-аналар арқасында ойнап күле алады. Алдияр, мен саған уәде беремін. Сенің болашағың өте мықты. Саған қазір шыдау керек. Ер жігіттің басына не келіп, не кетпейді. Қазір баласыңдар ғой, ұрсасыңдар, айқайласасыңдар. Ертең-ақ татуласып дос болып кетесіңдер. Сосын бәрін күліп еске алып отырасыңдар. Сосын мен берген тапсырмам жақсылап орындап жүр. Сабақтан қалма себепсіз. Мен кез келген уақытта сұрай саламын. Түсіндің ғой, а? Давай. Ерасыл, ана апаң қараш, қолында ауыр пакеттері бар екен. Иә, байқадым, кетті, көмектесіп жіберейік. Саламатсыз ба, апа? О, сәлеметсіңдер ме балалар? Сумкаларымыз ауыр секілді, көмектесіп жіберейік. О, рахмет, жандарым сол, рахмет сендерге. Мен мына домда тұратын едім. Көмектесесіңдер ме? О, рахмет, аты қуым тал кетті ғой. Ой, рахмет. Ой, балаларым. Рахмет сендерге, рахмет. Ой, жандарым сол. Ой, мына заманда ересектерге көмектесетін осындай балалар бар екен ғой. Әкеліңдер. Ой, рахмет. Ішке кіріп шай ішіңдер. Ыстық шай берем. Жоқ, апа, ешқандай шай керек емес. Я, біз кете берейік, шайыңызға рахмет. Жоға, енді үлкен басымен сендерге өтініш айтып тұрмын ғой. Енді маған қарсы шықпайтын шығарсыңдар. Жүріңдер шай ішейік. Ой, жандарым сол. Ішіп жеп отырыңдар. Сабақтан кейін қарындарың аш қалған шығар, иә? Рахмет, апа, бірақ бізді бір ыңғайсыз жағдайға қалдырдыңыз ғой. Несі ыңғайсыз? Ішіп жегенде. Сонда да кішкене ұялып тұрмыз. Ой, ұялмай-ақ қойыңдар. Ішіп жей беріңдер. Мен де сендер сияқты немерем бар. 4-ші сыныпта оқиды. Немереңіз бізбен жаста екен. Иә, біз де 4-ші сынып оқимыз. Шын ба?
мәссаған, міне сәйкестік. Ой, өзі бір жаңа мектепке барып, сол сыныптастарымен дос бола алмай жүр. Сол маған бір уайым болды. Сендер сияқты балалармен бірге оққанда тез дос болып кетер ме еді? Ой, менің немерем де келіп қалды. Ой, келе ғой балам. Мыналар қайдан жүр? Не болды? Қақалып қалдыңдар ма? Бәрі жақсы ма? Иә, жақсы апа, уайымдамаңыз. Ой, бұл менің немерем Алдияр. Алдияр, мына балалар өте тәрбиелі, тәртіпті балалар. Үлкендерге көмектесетін сондай жақсы балалар. Үйіме дейін ауыр жүгімді әкеп тастады ғой. Түрлерінен ақ көрініп тұр, тәртіпті тәрбиелі балалар екені. Осылардың мектебіне сені ауыстырсам қалай болады? Апа, біз онда тұрсақ. Жаңа ғана келдіңдер ғой. Таныстырайын, менің немеремен отырсаңдаршы әлі. Жаңа ғана келдіңдер ғой. Жоқ, апа, біз тұрайық. Шайыңыз сондай дәмді болып тұр, рахмет. Ой, тұрдыңдар ма? Жарайды онда. Алдияр, үйлеріне шығар сал, е? Жоқ, апа, өзіміз кете береміз ғой. Жоқ, Алдияр, шығар сал балаларды. Ары қарай өздерің барабатын шығартыңдар. Кешір, Алдияр. Бағанағы сенің апаң екен білген жоқпыз. Сенің үйіңе кіреміз деп ойламадық. Менің апам екен білгендеріне көмектесіп дедіңдер сонда. Жоқ, сенің апаң бізге ештеңе жасаған жоқ қой. Ал мен сендерге бірдеңе жасадым ба? Неге маған тиісе бересіңдер? Арамызда сондай түсінбестік болып қалды. Сыныптас ретінде жақсы араласып дос болайық. Қысқасы, енді біздің сенде жұмысымыз жоқ, сенің бізде жұмысың болмасын. Менің сендерде онсыз да жұмыс жоқ, өздерің бірінші бастап тиісетін. Болды, доғарыңдаршы. Ертең Нұрсұлтан ағайдың сабағы бірінші соңы топ болып істейік. Сені бізбен неге қояды екен, қызық? Біздің сынып жетекшіміз Нұрсұлтан ағай. Бір топ болғаннан кейін сенімен сөйлесу керек болып тұр. Біздің Арсен екеуміздің сабаққа арналған группамыз бар, сен де соған қосып қояйық. Жоқ, керек емес. Өзім дайындала беремін. Сендер де өздерің дайындала бердіңдер. Не болды сонша? Жаман нәрсе айтқан жоқпыз ғой. Тек дос болайық дедік. Көрдің бе? Ал сен болсаң, осыған жаның ашып дос болайық дейсің. Жақсы жұмыс, керемет айттыңдар. Сен де бізбен бір топта болдың, неге қосылмадың? Білмеймін, өзімнің қысықтау мінезім бар, сол мінезім ұстап қалды. Әлде бізге алдыңғы жайт үшін ренжіп жүрсің бе? Жоқ, мен ол кезде ұмытып кеткенмін. Айтпақшы, сенен сол жайт бойынша кешірім сұрамаппын ғой. Кешір, мені де, досым Арсенді де. Неге сыртқа шығып адамдармен араласпайсың? Өзіңе осылай жалғыз болған ұнай ма? Жоқ, менің де адамдармен араласқым келеді. Неге араласпайсың? Өзің көп сөйлемейтін бала екенсің. Сен мен не әңгіме айтам өзі? Айтпақшы, Райхан апа сенің туған апаң ба, әлде нағашы апаң ба? Екеуі де емес. Түсінбедім. Менің әке-шешем өмірден өткен. Райхан ападан басқа менің туғаным да, туысқаным да жоқ. Ал Райхан апа менің әке-шешемнің балалар дүниеге тәрбиешісі болған. Не болды? Жаның ашып кетті ма маған? Жоқ. Туф, не деп кеттім. Анау Алдияр емес пе?
Иә, сол ғой, неге жылап отыр? Жүрші кетіп барып көрейік. Алдияр, не болып қалды? Апам. Апаңа не болды? Апамды ауруханаға алып кетіп, үйге келсем құлап жатыр. Енді апамды мен тастап кете ме? Мынау кім болды екен? Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Менің есімім Рахымжан. Мен балаларды қорғау орталығынан болып отырмын. Сіз Алдиярдың мұғалімі боласыз ба? Иә, сынып жетекшісімін. Алдиярды білесіз, ата-аналары жоқ. Дәл қазіргі уақытта Тұранова Райхан деген кісінің қамқорлығында екен. Ал ол кісі қазір қатты ауырып жедел жәрдеммен ауруханаға кетті. Иә. Енді білесіз, Алдияр кәмелетке толмаған бала. Оны балалар үйіне өткізу керек. Сіздер неге асығыс шешім қабылдап отырсыздар? Может, Райхан апай тұрып жазылып кететін шығар. Біз ешқандай да асығыс шешім қабылдап жатқан жоқпыз. Бұл біздің жұмысымыз. Әкесім, анашым, мен енді не істеймін? Егер апам да мен тастап кетсе не болады? Мен де сендер секілді балалар үйінде өсемін бе? Менің онда барғым келмейді. Сіздер ылғи да айтушы едіңіздер ғой, балалар үйінде қатты қиналғанбыз деп. Ағай, тағы да саламатсыз ба? Саламатсыздар ма? Не үшіндір сабақ бітті ғой? Иә, ағай, біз сізге келдік. Алдиярдың апасы ауырып ауруханаға кетіпті. Алдиярдың айтуынша үйінде құлап қалған секілді. Апасының жағдайы ауыр секілді. Алдиярды көшеде жылап отырған жерінен көріп қалдық. Естідім оны. Енді Алдияр не істейді? Оның ешкімі жоқ, оны да балалар үйіне алып кетпей ме? Жоқ, уайымдамаңдар. Мен ол мәселені өзім шешем. А сендер Алдиярдың жанында болыңдар. Қиын кезде қолдау білдіріңдер. Жүріңдер. Сендер мұнда не алып жүрсіңдер? Саған келдік. Жалғыз өзің қалай отырасың? Міне, донор алып келдік. Кешкі тамақ ішпеген шығарсың. Ішпет, қарын деген аш. Қане, кіріңдер. Осы сен ауылдан келдің, иә? Я не қалды? Біз өзімізбен бірге асық алып келдік. Ойнау білесің бе? Әрине, асық ойнау деген бізден қалған ғой. Онда бізге үйретсеңші. Қуана үйретем, жүріңдер. Бұл Ерасыл, тезірек барайық. Қазір. Екеуің асығысып қайқа баратсыңдар? Ағай, бүгін Алдиярдың апасы ауруханадан шығады, соған баратқанбыз. Иә, кішігірім үйін жинасамыз дегендей. Ой, жарайсыңдар. Сендер онда үйін барып жинасыңдар, мен Райхан апайларыңды көлігіммен үйіне апарып тастаймын. Сіз алып келесіз бе? Ағай, онда жай асықпай алып келіңізші, біз үйді жинайық. Үй деген жаман шашып жатыр. Ерте кеп қоймаңыздар тағы, үй жинап үлгере алмай қалмайық. Сен екеуің жарадыңдар. Алдиярға қиын кезде көмектестіңдер. Кеше үйіне барып қоныпсыңдар бірге. Жалғызсыратпайық дегенбіз ғой. Біз түгіл үлкен адамды жалғыз қалса қорқады емес пе? Ағай, онда қалған әңгімені Алдиярдың үйінде айтсақ қалай? Иә, екеуің барып, біз барғанша тез-тез жинас шеріңдер үйін. Жарай ма? Барыңдар. Алдияр, жаным сау. Сағынып қалдым ғой сені. Жаным, келе ғой. Апа, жағдайыңыз жақсарды ма? Е, шүкір. Ой, рахмет сендерге. Алдиярдың қасында болсыңдар. Рахмет. Я, апа, балаңызды қанаттыға, қақтырмай тұмсықтырға шоқтырмай отырдық қой. Апа, біз онда барып ойнап келсек. Е, барып ойнап келіңдер балалар. Абайлап жүріңдер. Ой, Нұрсұлтан, рахмет. Сәл болмағанда баламды жетімдер үйіне алып кетуші еді. Рахмет сізге. Райхан апай, оқасы жоқ. Мен орнымда кім болса да, солай жасайтын. Ерасыл, Арсен, сендерге үлкен рахмет. Не үшін рахмет айтып жатырсың?
қиын сәтте қасына табылып қолдау білдіргендерің үшін. Рахметтен бұрын сен бізді кешір. Неге? Ең алғашқы сен келген кезде сес көрсеткеніміз үшін. Иә, сенің мұндай жақсы бала екеніңді білгенде ұрмайтын едік. Мен ол кезде ұмыт кеткенім еске кетпейді. Енді қиын сәтте бір-бірімізге қолдау білдіретін достар бола білейік. Онда уәде берейік, бір-біріміздің қасымыздан қиын сәтте табылатын достар бола білейік. Уәде! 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 Білем, соңғы үміттен айрылдық, берілген бақытты жоғалтып адастық, таласып алысып күндерді өткіздік, болмайтын нәрсе. Менің есім Пердебай Алияр. 2016 жылы Алматы қаласында дүниеге келдім. Маған кино қатты ұнады. Менің болашақта тағы да киноға түскім келді. Менің атынан ата-анама алғыс. Мен 2021 жылы номер 4 орта мектебіне 1 классқа қадам бастым. Қазіргі таңда 3 сыныпта оқимын. Маған киноның бір-бірімізбен бірге қызық түсіргеніміз ұнады. Кейбір сценарийда бір-бірімізбен қатты күліп ойнадық. Және киноның соңғы сценарий ұнады. Менің атым Ерденов Арсен. Мен 2015 жылы Астанада туылдым. Қазіргі тұратын жерім Алматы Кемертоған ауылы. Мен Кемертоған ауылы мектебінде оқимын. 4-ші Л сыныбында. Киноға түскен ұнады. Маған соңғы эпизод ұнады. Мама, папама осы киноға түсірген үшін алғыс айтам. Бәріне сәлем, менің атым Тұрсынбек Ерасыл, жасым 9-да. Мен Алматы қаласы Қарғалы ауылы Жамбыл облысында тұрамын. Мен Қарғалы ауылындағы номер 1 мектепте оқимын. Мен осы киноға түсуге кеңес берген және көмектескен ата-анама рахмет айтамын. Маған кино қатты ұнады. Алдағы таңда тағы да киноларға түскім келеді. Маған 12-ші сахна қатты ұнады.